армысыздар құрметті оң оңтүстік телеарнасында бүгінгі әңгіме хабары эфир тезгінде мен серғали жарылқасыныф. Хабармыздың кезекте саны төле аудандағы ауданындағы төтенше жағдайлар бөліміне тығыз байланысты болып отыр жалпы төле ауданы енді таулы аймақ болғаннан кейін әсіресе қыстық маусым уақытта төтенше жағдайлар көбірек болады ал енді оны болдырмау үшін нақты қандай жұмыстар атқарылып жатыр осы, осы және өзге сұрақтар төңірегінде алдағы уақыттарда сіздермен бірге кең ақпаратпен бөлісетін боламыз сондықтан бізбен бірге болыңыздар құрметті телекөрермен студия қонағымен таныс болыңыздар төле би аудандық өрт сөндіру бөлімінің бастығы досмұрат ордабаев мырза бүгін бізде қонақта досмұрат мырза ассалаумағалейкум қош ассалам қош көрдік ал енді ө, төтенше жағдайлар енді әсіресе мынау әр өзінің маусымдық айына байланысты болады жалпы мынау жыл басынан бері жыл аяқталып келеді төле би ауданында мынау төтенше жағдайлар бөлімінде нақты қандай жұмыстар атқарылды статистика не дейді осы тұрғысында кең ақпарат білгіміз келіп отыр иә серғали мырза дұрыс айтасыз бұл біздің төле би ауданындағы төтенше жағдайлар бөлімі мен өрт сөндіру бөлімінің негізгі түпкілікті мақсаты төтенше жағдайдың табиғи және техногенді төтенше жағдайлардың алдын алу үгіт насихаттарын жүргізу Ө, одан кейінгі бола қалған жағдайда оның салдарын жою болып табылады біздің ауданда 2021 жылы ә, жалпы аудан бойынша мынау техногенді және табиғи төтенше жағдайларға жалпы шақыру бойынша мың ә, үш шақыруға шыққан оның ішіндегі ә, өрттерге айтатын болсақ бізде биыл төле би ауданында екі мың жылы табиғи төтенше жағдайлар тіркелген жоқ үхі. құдайға шүкір ал техногенді төтенше жағдайлар енді тіркелді оған келіп тоқталатын болсақ жалпы бізде аудан бойынша жаңағы табиғи ә, техногенді төтенше жағдайларға жалпы бір 500 жүздей шақыруларға шықтық ә, оның ішіндегі ә, өрттерге өрт ретінде өрт санатына жататын өрттерге так отыз төрт өрт оқиғасына шықтық Ө, өрт ретінде жатта, өрт ретінде жатпайтын жанулар жағдайлар болады ол фактілерге ә, біз 156 рет шықтық Ө, аудан көлемінде Ө, бізде қазіргі негізгі жүргізіліп жатқан жұмыстардың ә, басты бағытының бірі осы ә, табиғи және техногенді төтенше жағдайлардың ә, салдарын жою болып табылады аудан бойынша ә, бұл салаға бізде ә, бекітілген бір өрт сөндіру бөлімі және екі өрт сөндіру бекеті қаралған оған ә, жалпы жеке құрам саны 94 жеке құрам қызмет атқарады ол салада ә, әр тәулікке ә, біздің аудан бойынша 20 адам түседі ә, кезекшілікке ә, жеті основной техника дейміз не өрт сөндіру қаралған бізде ә, және қосымша төрт ә, техникалар қаралған сол ә, техникаларымыздың барлығы қазіргі таңда ә, сақадай сай ә, жауынгерлік қызметте дайын тұр ә, тәулігіне орта есеппен алған кезде ә, бір ә, үш төрт шақыруларға шығып жатамыз оның ә, барлығы дегеніміз тек қана бір жаңағы ә, техногенді төтенше жағдайлар болып алмайды оның былай алған кезде де халыққа ә, қызмет көрсету деген саламыз бар иә yeah. тұрғын үйлерде есік ашылмай қалады бала қалып кетеді сондай мәселелерге де шығатын жағдайымыз бар қазіргі төле би ауданында uh -huh. былтырғы жылмен салыстыратын болсақ ә, биылғы жылы технонды төтенше жағдайлар тоғыз пайызға кеміген ол дегеніміз біздің мынау жүргізіп жатқан жұмыстардың ә, нәтижесі ғой нәтижесі иә yeah. насихаттардың нәтижесі қазіргі таңда <солнеч> бізде жыл басынан бері қарай мынау өрттің алдын алу бойынша улы газдың алдын алу бойынша үгіт насихат жұмыстары ол тоқтатылмайды ө, жыл он екі ай жүргізіледі ол жеке құрам тартылады ол жерде ол жерде халықтарға негізгі түсіндіретін жұмыстарымыздың басты бөлігі сол тұрғын үйлерде улы газдың алдын алу және мынау жылыту қазандықтарының газ қондырғыларының дұрыс орнатылуы дұрыс қолданылуы ө, одан кейін барып мынау өртке қарсы үйде қандай талаптар сақталынуы сол бойынша жаднама қағаздар таратамыз ө, сол бойынша түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз енді әлбетте қазіргі біздің мынау жағдайға қарайтын болсақ кез келген жеке адамның жеке мүлкіне ө, біз былай тікелей барып айта алмаймыз көбінесе халықтың өздерінде мынау бұқаралық ақпарат құралдары арқылы аудандық газеттер арқылы Ө, мақалалар жариялаймыз Ө, сол бойынша телефон тетіктер мамандардың көмегі керек болған жадайды деп Ө, жариялаған жаңағы арқасында бізге Ө, келіп сұраныстыр түсіп жатады жеке тұрғын үйде қандай қауіпсіздік сақтауымыз керек сол бойынша өздерінің тараптарынан өздерінің, өздерінің тараптарынан Ө, сол бойынша біз ә, әлбетте бұл жерде мамандар арқылы жаңағ қазтрансгаз мекемесі бар өзіміздің мамандар бар сол мамандарды жіберіп тұрғын қандай талаптар сақталну керек екенін түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатамыз одан кейінгі мәселе біздің таулы аудан болғаннан кейін төле би ауданы табиғи өрттер тіркеліп жатды yeah. бізде орман дала өрттері ә, ол өрттерге де биыл бізде екі мың жиырма жылы алатын болсақ ә, бір орман өрті тіркелді былтырғы жылмен салыстырғанда ә былтыр жылы болмаған биыл бір орман тіркелді оны уақытылы былай айтқан кезде ә, сапалы түрде өшіріліп алынды себеп салдар не болды екен себеп салдар қазіргі таңда ол қазір анықтаушылармен ә, себеп салдарын әлі анықтау үстінде қазіргі таңда өрттің жалпы көлемі бір жарым гектардай қураған шөп тек қана hmm. табиғи ағаштар ол жерде жоқ ә, тау беткейінде өртенді соны өшіріп алдық орманды алқаптарға жеткізілмеді ол өрт қазіргі таңда анықталуда демек дер кезінде дер әрекет ету арқасында өшіріп алдық <coughs> жақсы енді досмұрат Мұрза, осы ә, аптаның көлемінде облыс ә, төңірегінде мынау дабыл сиренасы қосылды жалпы ә, көпшілік көрермендерімізде енді бірі ақпарат жеткен болар немесе бірін ақпарат жетпеген болар жалпы бұл ә, дабылды не үшін қағады және ә, бұл жағдайда көрермендерімізге тұрғындарымызға қандай ақпарат айтар едіңіз ақпарат айтқанда біздің төле бі ауданында иә мынау дабыл сиреналары орнатылған оның Құхң! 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 басты пульті дейміз ол басты пульті жаң өрт сөндіру бөлімінің байланыс бекетінде орнатылған Үху. біздің аудан бойынша так тоғыз елді мекенде орнатылған ә, ол жердегі біздің түпкілікті мақсатымыз халықты төтенше жағдайлардың ә, болатын бола қалған жағдайды алдын ала ескерту болып табылады бізде дайындық жұмыстары дайындық жұмыстары халықты yeah. ескерту болып табылады төтенше жағдайларда Үху ол бойынша қазіргі біздің ауданда иә бұл аптада ол сиренаны қосып біз ә, тағы да халықты жалпы былай айтқан кезде сирена не үшін қойылды қандай мақсатта қойылды Үху. және қандай іс әрекет ету керек халық деген мақсатта оқу жаттығулар өткізіп отырамыз Үху. біз ә, ол сиренаның ішінде ә, дыбысты яғни дауыспен айтылып жеткізілетін хабарламамыз бар болмаса жаңағы сигналды түріміз бар соны халыққа үгіт насихат ретінде үйрету ретінде оқу жаттығулар өткізіп отырамыз қазіргі таңда және біздің қойылған аппараттардың дұрыс жұмыс істейтіні қосылып тұрған мақсатында тоже тексеру ретінде біз жүргізіліп отырамыз оны ауданда жақсы жақсы енді жаңа өзіңіз айтпақшы көбінесе дерлік мына қысқы маусымда осы климаттық жағдайына байланысты иә мынау географиялық жағдайына байланысты таулы аймақ болғаннан кейін төтенше жағдайлар көбірек болуы ықтимал неге себебі мынау қардың беткей болғаннан кейін мынау қардың көптің жауы оның барлығы мынау төтен жағдайларға әкіп соғуы мүмкін е. ал енді төтен жағдайлар бөлімі қысқы маусымы қаншалықты сақадай сай болып жұмыс атқарып жатыр бұл жөнде не айтасыз иә айтқаныңыз дұрыс біздің төле ауданы толық бұл айтқан кезде таулы аудан тау етегінде орналасқан аудан сол себепті біздің тауда мынау туризм жағы демалыс орны жағы өте дамыған аудан әлбетте біздің ауданда қыстың күні қар бұрқасында қалып кеткен адамдар хабарласып жатады бізге оны ә, алдын алу бойынша әлбетте біздің аудан әкімімен бірлесіп аудандық ә, жаңағы жол тазалау мекемелерімен ә, жоспар құрылған үхі. олар қар жауған кезде әлбетте ол жолдың бәрін тазалап отырады соған қарамастан қарлы боран болған күндері қалып кеткен автокөліктерді адамдарды құтқару мәселесі бойынша біздің өрт сөндіру бөлімімен жоғары жүрісті техникалар дейміз біз а, жоғары жүрісті техникалар әзірленіп қойған аудан бойынша қазір үш негізгі автокөлік жоғары жүрісті және бір вахтовка автокөлігіміз дайындалып қойған Үху. ол мәселелер бойынша бізде қазіргі биыл екі жол, жол талғамайтын көлік талғамайтын көлік а, жоғары жүрісті жол талғамайтын көліктер иә yeah. дайындалған ол төрт техникамыз бар төрт техникамызда қазіргі таңда сақадай сай кез келген уақытта шақыруға шығады жеке құрам оған дайындалған құтқару жылыту басқа да басқа құрал саймандармен барлығы қамтамасыз етілген біздің ауданда ә, қазіргі таңға алатын болсақ статистика бойынша биыл тіркелген жоқ пока біздің ауданда қар таудың өзінде ғана елді мекендерде қар жоқ былтырғы ә, жылы айтатын болсақ былтырғы жылы әрине ол жерге шығулар тіркелді бізге тау себебі өйткені қысқатты болды ғой болды иә ол жерде зардап шеккен адам жоқ қар құрсауында қалып қойған адамдар бар уақытылы құтқарылды адамзат және техникалар бәрі құтқарылды бірақ зардап шеккен адам тіркелген жоқ біздің ауданда биылғы жылға әлі тіркелмеді енді бұл жаңағы жол мәселесі я болмаса қар жауы кезіндегі төтенше жағдай ғой енді мынау үйлі аймақтардағы газдан улану немесе өртті алдын алу үшін я болмаса осы жағдайды факті болдырмау үшін де мынау тұрғындарды алдын ала қауіпсіздікті арттыру үшін де қандай дайындықтар бар иә yeah, оныңыз айтқаныңыз рас биыл жаңағыда мен айтып өткендей бұл бізде үгіт насихат жұмыстары мынау төтенше жағдайлардың алдын алу жою бойынша біз жыл бойына тоқталмайды бізде жыл бойына жүргізіледі әлбетте биыл мына жылыту маусымы басталғалы бері біздің ауданда төтенше жағдайлар департамент басшысының тапсырмасына сәйкес ауданда жоспар құрылған иә yeah. ол жоспарға кіргізілетін мекемелер әлбетте әкімшіліктен аудандық әкімшіліктің мамандары yeah. кіргізіледі төлеби ауданы төтенше жағдайлар бөлімінің мамандары кіргізіледі Үғу. ол жерге біздің өрт сөндіру бөлімінің мамандары казтрансгаз мекемесінің Үғу. мамандары кіргізіледі және аудандық полиция бөлімінің мамандары кіргізіледі сол мамандармен әр аптада сенбілік өткіземіз Үғу. біз ауданда ұйымдастырылған сенбілік қазіргі таңда біз аудан бойынша осы сенбілік өткізіп алты мың үш үй қамтылды аудан бойынша ол әр үй барған тұрғын үйге біз өзімізбен бірге Ә, жаңағы жаднамаламыз ол жаднамада толық жазылған ішінде yeah. қандай улы газдың алуын алу бойынша қандай іс шаралар атқарылу керек үйде қандай нәрселер істеу керек өрт қауіпсіздігі бойынша да қаралған ол жерде әр тұрғын үйдің ә, егелеріне барып болмаса тұрғын үйдің сол тұрғындарына осы мәселе бойынша түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз бұл uh -huh. түсіндірме жұмыстарын жүргізудің арқасында биылғы жылғы жылыту маусымында ауданда улы газбен уланған адамдар тіркелмеді әлі әзірге бірақ біз бұл тіркелмеді деп қоймаймыз алдағы уақытта осы жылу маусымы таусылып біткенше то есть ә, көктем шыққанша біз бұл жұмысты тоқтатпаймыз ғым. әр сенбілікте жоспар бойынша елді мекендер қойылған бізде ә, бұл апта қай елді мекен келесі апта толық қамтуда жоспарда, жоспарымызда бар аудан тұрғындарын енді үгіт насихат жұмыстары деп жатсыз ғой дәл осы үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп әр шаңырыққа кіріп ол жердегі үгіт насихат айтып я болмаса дәл бір ә ә, ережеге сәйкес тексеріс жұмыстар бола қалса мына тұрғындардың сіздерге деген көзқарасы қандай жалпы біздегі қарсылық білдіріп жатпай ма бұл жердегі түпкі мақсат біз халықтың тұрғындардың болмаса үйіне барып үйіндегі нарушениелерді жаңағы бұзушылықтарды біз анықтау и болмаса оларға бір шара көру болмаса тағы басқа басқа мәселелер қаралмаған иә бізге түпкілікті мақсат тұрғындарға қауіпсіздік деңгейін жеткізу ұны халық енді кейде дұрыс түсінбеуі мүмкін ғой халықтаай фктілер кездесе ма жалпы ондай бізде фактілер кездескен жоқ бізге барған кезде жеке құрамымыз бірінші тұрғын үй егесін шақырып сыртта тұрғын үйдің сыртында осындай мекемеден келдік осындай үгіт насихаттарын жүргізіп жатыр едік сізге рұқсат па деп рұқсат сұрап үху. содан кейін үху. одан кейін барып ол кісіге барлық жарнамадағы талаптардың бәрін түсіндіріп үху. Ә, түсіндірген бойынша ана кісіге бізге қағаз ұсынып ол жерге аты жөнін жазып аламыз біз түсіндірдік яғни біз тарапымыздан жүргізілді алайда әрине бізде ол құқығымыз жоқ барып сіздікі мынауыңыз мынандай болмаса үйдің ішіне кіріп тексеру біздікі үгіт насихат жұмыстарын жүргізу халыққа түсіндірме жұмыстарын жүргізу біздің түпі мақсат мынау улы газдың алдын алу адамзат бізде негізгі төтенше жағдайлар деген ә, жағдайда үгіт насихат жұмыстарының түпкілікті мақсаты ең бірінші адам өмірін сақтап қалу біздегі ең құндылық қой бұл ең құндылық адам өмірі екінші мәселеміз ол материалдық құндылығын сақтап қалу үшінші мәселеміз болған жағдайда салдарын жою төтенше жағдайдың бізде түпкілікті мақсатымыз осы үш нәрсе бол осы үш нәрсені біз ұстанамыз халыққа мейлінше былай түсіндіруге жеткізуге тырысамыз негізгі миссия осы дейсіз ғой иә миссия бізде, Ө, бізде, Ө, бізде жақсы енді әрине нәтижелі жұмыстың алға жылжуы нәтижелі жұмыс болуы ол тікелей мамандарға тығыз байланысты иә енді сол мамандар кадр мәселесін сұрағым келіп отыр жалпы кадр мәселесі жетіспеушілік байқала ма әлде толыққанды жеткілікті ме ия болмаса мамандардың тәжірибесін алмастыру мақсатында арнайы облысқа басқа аудандарға басқа республикаға жіберу сияқты жұмыстар қаншалықты қолға алынған енді төтен жағдайлардың әрбір қызметкері мына болу керек дейді ғой бес аспап болу керек ол дәрігер де ол басқа да жағдай осы қаншалықты қолға алынған иә yeah, мен сізге ә, айтайын дегенім бізде жаңағы бөлім мен бекеттерде жалпы 94 жеке құрам болатын болса mm -hmm. сол 94 төрттің тоқсан тоғыз пайызы бізде барлығы оқудан өткен барлығы тәжірибеге барып қатысқан барлығында жеке куәліктер бар яғни былай айтқан кезде олар төтенше жағдайдан зардап шеккен адамдарға алғашқы көмек көрсете алады ол бізде практикада да тәжірбесі болған тәжірибесі жетеді тәжірибесі жетеді практикада yes. да болған одан кейін мына төтенше жағдайлар саласына өрт сөндіруші ә, мамандығымен келетін болсақ әлбетте бізде жұмысқа кірген кез келген жеке құрам алғашқы дайындықтан өтеді алғашқы дайындық қазір бізде шымкент қаласында аймақтық оқу орталығы дейді сол аймақтық оқу орталығынан курстан өтеді м курстан куәлік алып келіп маман болып бізге жұмысқа тұрады ары қарай ал офицерлік құрамға келетін болсақ офицерлік құрамымыздың біздің жүз пайызы көкшетау техникалық институтын бітіріп келген өрт сөндіру қауіпсіздігін инженер мамандығын алып келген мамандар мамандық мәселесінен бізде толық жүз пайыз қамтылған десек болады ауданда онда жақсы екен жақсы енді жаңа біз техникалық жағдайды айттық бірақ ол қысқы маусымдық техниканы айттық иә жалпы енді басқа жалпы төтенше жағдайларда бөліміндегі басқа да қандай техникалар бар техникалардың мынау қалыптасу немесе толыққандығы осы төңірегіне не айтасыз так бізде төле би ауданында жаңағы ә, талапқа сай бізге болу керек техникалардың барлығы бар ә, оның ішіндегі жаңағы жүрісті техника жоғары жүрісті өтімділігі жоғары жүрісті техникалар айтып өткенімдегідей төрт техникамыз қойылған ә, ә, ә. Ә, бізге негіз өрт сөндіру бөлімде техникалар үш түрге бөлінеді ол біріншісі негізгі негізгі дегеніміз ол өрт сөндіру автокөліктерін айтады автостеналарын екіншісі қосалқы қосалқы көмекші техникалар ол ә, яғни біздегі жаңағы орналасқан сізге айтып жатқан вахтокілеріміз адам тасу үшін газ алпыс алтыларымыз және одан бөлек жаңағы жеңіл қызметтік автокөліктеріміз былай айтқан кезде біздің ауданда қазір 90 пайызға қамтылған десем ә, артық айтқаным емес ә, техника мәселесі бойынша туындайтын проблемалар бізде жоқ қазіргі мынау өзіміздің дамыған мемлекетімізде қазіргі талапқа сай қазіргі ә, жағы ережеге сай техникалармен қамтамасыз етіліп келе жатыр ә, жаңа техникалар алынудамыз ә, былтыр екі мың жиырмада алғанбыз жиырма бірде алғанбыз ә, бізде ә, біздің мекеменің өзінде техника толық жүз пайыз қамтылған десек артып айтқанымыз емес Құхы. жақсы енді аудан болғаннан кейін өзге аудандармен мына байланыстарыңыз қандай әріптестік әріптестік ә, төтенше жағдайлар болған кезде ауданның шекарасымен шекаралас аудандармен бізге бірлесіп іс атқару ә, жоспары түзілген ол жоспарға сәйкес мысалға деп айтатын болсақ біздің төле би ауданында сайрам ауданына жақын орналасқан елді мекендер ба? қара бар қарамұртымыз бар қарабұлағымыз бар дегендей ә, сол аудандарға ә, техногенді төтенше жағдайлар болақ қалған жағдайда ә, біздің аудан бірінші болып шығады жақын аудан бізде сайрам ауданы территориясы сайрам ауданы деген бізде мәселе жоқ қазығұрт ауданымен дәл сондаймыз шымкент қаласымен де дәл сондаймыз барлық аудандармен шымкент қаласымен барлығымен жоспар түзілген жоспарға сәйкес қандай техникалар қанша жеке құрам тартылған ол жерде нақты көрсетілген ә, шақырту түскен жағдайда әлбетте бірінші болып біз шығып кете береміз біздің ауданмен шекаралас ол аудандарда дәл сондай ол мәселесінің бәрі түбегейлі шешілген бізде бұл уже жұмысқа жолға қойылған мәселе бұл бірінші жыл емес бірнеше жылдан бері қазіріп, ол, қазіріп, ол мәселе бойынша бізде ешқандай проблемалар жоқ қазір жақсы енді досмұрат мырза соңғы сауалдың бір ретінде бұл сауалда емес жалпы өзіңіздің ойыңызды я болмаса ақпарат ретінде сұрағым келіп отыр жаңа сөз арасында айтып қалдыңыз жоғары оқу орындары ал енді біз тамашалап отқан қаншама мектеп бітіруші түлектер бар жалпы осы саланың неше жылдан бері қызмет етіп келе жатқан азаматсыз ғой мынау төтенше жағдайда қызмет етемін деген азаматтарға қандай бағыт ғр бағд бағыт бағдар бересіз ия болмаса қандай оқу орындар бар елімізде осы төңірегінде бір ақпарат болсын иә yeah, бізде осы төтенше жағдайлар министрлігіне қарасты көкшетау техникалық институты болған осы жылдан бастап көкшетау техникалық институты академия болды мәлі mm -hmm. Абдуллин атындағы ол академияға түсуге үміткер ретінде қызыққан мынау мектеп бітіруші түлектерімізге айтатын болсақ жылда бізде көктемнен бастап ә, сол неге ә, оқуға жолдама алуға бізге отбор жүреді отбор жүргенде әр үміткер өзі өтін өтінішін жазып ол жерге қойылған нормативтер бар яғни спорттан өту керек екінші әскери тексеру медициналық тексеруден өту керек және үшінші қазір өзіңіз білесіз мемлекет бойынша жүрлетін ұлттық бірыңғай тест содан өту керек сол мәселелерден өтсе жолдама көкшетау техникалық институтына түсуге болады Құхы. жақсы уақыт бөліп келгеніңізге үлкен алғыс білдіреміз жыл аяқталып келеді жаңа жыл өзінің жақсылығымен келсін алдағы жұмыстарыңыздың барлығында жағымды жаңалықтар көп болсын деп тілейміз рахмет сіздерге де құрметті телекөрермен осымен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар